Саламатсыздар ма, 9-шы жалпы орта мектебінің ұжымы. Сіздерді жаңа 2021 жылмен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге келіп жеткен 2021 жаңа жылда жағымды жаңалықтармен толағай табыс тілеймін. Уважаемый коллектив, учащийся общей средней школы номер 9, разрешите поздравить от всей души с наступающим Новым годом. Желаю успехов и счастья. С Новым годом! Happy New Year, dear of colleagues, the Ninth School. Армысыздар, ардақты ұстаздар! Сіздерді келіп жеткен жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт, жанұяларыңызға аманшылық пен бақ дәулет, еңбектеріңізге жемісті өмір, жолдарыңыз сәттіліктер мен табыстарға толы болсын. Ал енді биылғы шығарып салатын тышқан жылды ортаға шақырамыз. Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар, ата-аналар, ұстаздар! Сіздерді 2020 жыл менің жылым ауыр жыл болды. Коронавирус деген атпен эпидемиялық бұл ауруды өзіммен бірге алып кетейін. 2021 жыл сіздерге үйлеріңізге табыс, тыныштық пен береке алып келсін. Отбасыларыңыз аман болсын, дендеріңіз сау болсын. 2021 жыл сіздерге құт береке алып келсін. Енді 2021 жылды шақыру үшін бізді ұйқымыздан оятатын қоразды ортаға шақырамыз. Биылғы кіріп келе жатқан жыл 2021 жылдың символы сиыр жылын ортаға шақырамын. Және де кіріп келе жатқан 2021 жыл қуаныш, береке болсын. Еліміз аман болсын. Саламатсыздар ма, ұлағатты ұстаздар! Міне, 2020 жыл тышқан жылы қуаныш, қайғы, мұңын, өпке наздың барлығын аттап тастап, кіріп келе жатқан 2021 жыл сиыр жылында менімен көтеріңкі күймен, тың, таза тың ойлармен қарсы алайық. Әрбір кіріп келе жатқан жаңа жылдың өзінің дайындап қойған қуанышы, бақыты, сыйы болады. Ұстаздар, біз де өпке назымызды, өкініш, мұңымызды, қиындық сезінген сәттерімізді бір сәт естен шығарып, жаңа жылдың, сиыр жылдың табалдырығын махаббат пен мейіріммен аттайық. Бізді алды тек қана қуаныш пен бақыт күтіп тұр деп сенейік. Жаңа жылда үйлеріңіз нұрға, құшақтарыңыз гүлге толсын. Ал енді құттықтау сөзді 9-шы жалпы орта мектебінің директоры Торбаев Ғалымжан Заханұлына беріледі. Құрметті 9-шы мектептің ұстаздары, ұжымы, ата-аналар, кіріп келе жатқан 2021 жыл жаңа жылдарыңызбен бәріңізді құттықтаймыз. Жұмыста табыс, өмірде бақыт, тек жақсы үлкен жетістіктерге жете беріңіздер. Мына өткен 2020 жылда көп ауданымызда сол қиыншылықтар не қылды. Сол кезде мына су басқан кезде де осы мектептің ұжымы бірінші күннен бастап халыққа қанша осы жерге жайғастырып, қанша өзінің есебінен халыққа қызмет қылды. Оған қанша алғыстар алдыңыздар. Осындай қиыншылықтар болмасын. Келесі жылдары табыс тілейміз. Үлкен үлкен жетістіктерге жетіңіздер. Мына балдарымызды оқытып отырсыздар. Балдардың бәріне білім беріп отырсыздар. Сол білімнің жемістерін өздері жей берсін. Осы жерден үлкен азаматтар жетіле берсін. Мына ата-аналарға айтатынымыз, сіздер де өмірлеріңіз ұзақ болсын. Мына балдарыңыздың тәрбиесіне, мына ұстаздармен бірге тек жақсылық етейік. Рахмет. Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар, ата-аналар және 9-шы жалпы орта мектебі ұжымы. Сіздерді кіріп келе жатқан 2021 жылмен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, ұзақ өмір, толағай табыстар тілеймін. 2021 жыл тек қана қуаныштармен, жақсы жетістіктермен ерекшелене берсін. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Құрметті әріптестер, құрметті ұстаздар, 2021 кіріп келе жатқан жаңа жылымыз құтты болсын. Биылғы жаңа жылдағы кішкене өзгеріс, жаңа жылды әрқайсымыз отбасымызда, отбасы мүшелерімізбен қарсы алайық. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Және де мен осы челленджді ұстаздармен, әріптестеріме жолдаймын.